Назарларыңызда әлеует бағдарламасы, армысыздар студиядан азымда өтәліғызы. Қытай экономикасының құлдырауы мен Еуропада болған геосаяси жағдайдың барлығы әлем экономикасына әсер етпей қоймайтын анық. Мамандардың айтуынша, дүниежүзінің қаржы жағдайы биыл 3,1%-ға өсу мүмкін, ал 2015 жылы бұл көрсеткіш 3,4%-ды құрауы тиіс. Біз дамушы елдерге жасаған болжамдарымызды қайта қарап жатырмыз. Сараптама бойынша олардың экономикасы төмендеу керек болатын. Бұл айда жасалған болжам негізінен Ресейдің жалпы ішкі өнімнің өсімі көрсеткіштерінің төмендеуі және ондағы орталық банктің мөлшерлемені көтерумен байланысты болды. Сити сарапшысы экономика өсімінің төмендеуіне байланысты Қытай үкіметінің де өз көзқарасын білдіретінен үмітті. Дамыған елдерге келер болсақ, агенттік болжамына сәйкес, Еуроаймаққа кіретін Ұлыбритания, Швеция мемлекеттерінің қаржы жағдайы жақсаруы тиіс. Ал Жапонияның жалпы ішкі өнімі керісінше төмендеуі мүмкін. Сонымен қатар мамандар қыста көңіл көншітпеген көрсеткіштер көктемде қайта қалпына келеді деген үмітте. Ал пайыздық мөлшерлеме 2015 жылдың ортасына дейін өзгеріссіз қалады деп болжануда. Морган Стэнлидің ақша жөндегі сарапшылары басты валюта жұптары бойынша өз болжамдарын жаңартты. Олардың айтуынша, 2090-да нарықта доллар курсы төмендейді. Дегенмен жылдың 2-ші жартысында Америка валютасының ұзақ мерзімді дамуы сақталады. Банк оф Америкаға кредитті картамен жасалатын операциялар барысында клиенттерге тексерілмеген ақпарат берді деген айып тағылып отыр. Ақштың жетекші қаржы құрылымы енді карта иелеріне 772 миллион долларды қайтаруы тиіс. Сонымен қатар ақшамен жасалған заңсыз әрекеттерді тексеретін мекемеге істі тоқтату үшін айыппұл төлеу қажет. Банк клиенттерден карталарды қосымша қорғауға аламыз деген желеумен ақша алып отырған. Мұндай әрекет 2000-2011 жылдар аралығында жалғасып отырған. Заңсыз операция салдары 2 миллионға жуық адам зардап шекті. Естеріңізге салсақ, дәл осындай арыз өткен жылы American Express жүйесі бойынша да түскен еді. Ал оның алдында мұндай алаяқтық істі Discover-дің де жүргізгені белгілі болды. Бұл банкте қаржы полициясына айыппұл төлеуге мәжбүр болған. Стандарт Чартед банк ұсынған мәліметтерге сенсе, 40-қа жуық әлемдік орталық банктер юаньға салым салған. Бұл шаралар қорды әртараптандыру үшін жасалып жатыр. Олар басқа да валюталардың мүмкіндіктерін қарастыруда. Халықаралық валюта қоры болса, юаньға жасалған салымдардың қаншаға жеткенін құпия ұстап отыр. Дамушы елдердегі доллардан басқа валюталарға жасаған салымдары 400%-ға өскен. Ал дамыған елдерде бұл көрсеткіш 200%-дық өсімді құрады. Әлемдік орталық банктер арасында юаньға сұраныс өсіп келеді. Негізінен бұл бастаманы Қытайдың өз жасады. Ол өз валютасына салынған әр инвестицияға қолдау білдірді. Бұл берілетін квота мөлшеріне де байланысты. Мексика мемлекеті ақшқа көлік экспорттайтын маңызды елдер қатарына кірді. Осы елдің көлік өндірушілер қауымдастығының берген мәліметтеріне сәйкес, 1-ші 90-да мексикандықтар өзінің солтүстік көршісіне 428 мыңға жуық көлік жеткізген. Осылайша бұл ел Жапонияны 20 мың көлікке басып озды. Негізінен Мексиканың аталған саладағы шаруасының сәтті жүруі оның еркін сауда аймағында орналасуымен Жапонияға қарағанда көлік бағасының төмендігімен байланысты. IHS Automotive сарапшыларының болжамына сүйенсек, 2015 жылы Мексика тіпті Канаданы басып озып, ақш үшін ең ірі көлік экспорттаушысы атануы мүмкін. Еуроаймақтағы баспана бағасы әлі де төмендеуде. Мәліметтерге сай, ортақ валюталы аймаққа кіретін 18 мемлекет үшін баға индексі 4-ші 90-да 1,4%-ға түскен, ал 3-ші 90-да баға түсімі 1,3%-ды құраған. Естеріңізге салсақ, 2013 жылдың 2-ші 90-да баға индексі 2,2%-ға төмендеген еді. Еуроаймаққа мүше мемлекеттердің арасында баспана бағасы Хорватия, Кипр, Испания елдерінде төмендеуде, ал керісінше ең қымбат үйлер Эстония, Латвия, Швецияда тіркелген. Бүгінгі айтарымыз осы. Әлеует бағдарламасымен 24KZ сайтынан да таныс болып, әлеуметтік желілерден бақылап пікір қоса отырыңыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.